Қазақ-жоңғар соғыстарында ерен ерлігімен көзге түскен Жанатай Батыр Абылайханның сенімді жауынгерлерінің бірі болған. Жанатай Батыр туралы алғаш рет белгілі ғалым этнограф Шоқан Уәлиханов 18-ші ғасырдағы «Қазақ батырлары жайлы деректер» деген мақаласында жазған болатын. Жанатай Батыр Есіл ауданының Өрнек ауылында жерленген. Батырдың жатқан жері Қазақстанның киелі жерлерінің картасына енбек. Бүгін біз рухани жаңғыру бағдарламасында батыр жайлы сөз етеміз. Қазақ-жоңғар соғысынан кейін талай жылдар өтті. Одан кейін біз кеңес үкіметін көрдік, патша үкіметін көрдік. Ол жерде Қазақстанның тарихы дамыған жоқ, зерттелген жоқ. Сол кезде мына Жанатай Батырдың мынау зират еді, мынау қорымда жерленген деген әңгімен сіздерге кім айтып отырды? Шынымен де бұл кісінің зираты екеніне қаншалықты сіздер сенімдісіздер? Сенімді болғанда біздің ата-бабамыздан келеатқан сол 17-18 ғасырдан келеатқан өз батырын ұлықтаған халықпыз ғой біз. Сондықтан ол кезде өзі заман солай болып та қарған мынау белгілі хандарын, батырларын олардың зиратын көрсетіп белгі қоюдың өзі қиямет болды. Өйткені оны қазып әкетіп, үйтіп-мүйтіп сондай бір қастандықтар жасайтын болғаннан кейін оған анық бір көзге көрінетіндей белгі қоймаған. Сондықтан біздің атамыз бұған неге анау тасты әкелген несін қыл арқанға менен әкеп біріне осы тасты қойған. Мына тас сол анық ата бабамыздан айтып келе жатқан біздің әкеміз де, әкеміздің әкесі бәрі айтып келіп осы анық Жанатай батырдың тасы. Ұрпақтарыңызға ол туралы айтып отырасыз ғой, мынау үлкен батыр жатыр мына жерде. Айтамыз, айтамыз. Шөберім де бар, немерем де бар, бәріне айтып жүреміз ғой. Аман, сәлематсіз ба? Сәлематсіз ба? Жалпы қазақтар өзінің жоңғар шапқыншылығы кезінде батырларын сүйегін қорламасын деп зиратын жасырып жерлеген, оның үстінен орман егіп жіберген деген көптеген қызықты мәліметтерді білеміз. Жанатай батырдың зиратын қалай таптыңыздар және қалай осы кісінің зиратын жоғалтып алмай осы дәуірге дейін әкелдіңіздер? Ол зиратты бұл Жанатай Батыр атамыздың жатқан жерін бізге әкеміз Әлменов Төлебай деген кісі марқұм болды қазір. Сол кісі өзі елдің осы көп тарихын зерттеген, елдің өлеңдерін жазып кеткен кісілердің соны жинаған, ата-бабаларының айтқан сөздерін жинап жүрген кісі болған. Сол кісінің айтуы бойынша мен сол кісі мені бала күнімде алып келіп осы жерге көрсететін. Балам бір күндері болады, сен мынау ата-бабамыздың зираты жоғалып кетуі мүмкін. Сонда Жанатай Батыр қай жерде жатыр дегенде, мынау үлкен құлыптастың астында, екі ортасында мынандай мұқ бар. Мұқ дейді ғой қазақта, мұқ дейміз ғой. Мынау қарасу бар жерде астымызда, соның жиегінен жиналған қарасуды әкеп, мұқты қойып, үстіне екінші тасты қойған дейді. Неге дейсіздер ғой? Өйткені мынау тас өзінен өзі қатты болғаннан кейін бірінен бірі ертең уақытылы кетеді, может тайғына бір итеріп қалса да түсіп қалуы мүмкін. Сол үшін мынау ұстап тұрады ғой. Мұқтың үстіне көп қып салып, үстінен екінші таспен бастырып қойған. Содан бұл таймайды да, и жылдар бойы өзін өзі бірігіп кеткен. Қазіргі таңда мына жерден байқасаңыздар, қолды салып, екі ортасына қолды салса топырақ бар да, сол мынау қазіргі мүк енді уже не болып кетті ғой. Көң болып кетті ғой. Көң болса да, міне әр күнге дейін байқауға болады, екі ортасында мүк бар. Содан бұл Жанатай Батыр атамыздың орнын тауып, әрқашан всегда өзіміз біліп жүреміз. Осыдан байқаймын мен енді өзім. Сол ауылда өзімнің балаларыма да айта жүремін ылғи. Осыдан байқайсыңдар деп. Әкемнің айтқан енді. Сәлематсыз ба? Ағай, осы Жанатай Батыр жайлы көптеген деректер бар екен. Жалпы осы батырды зерттеуді неліктен қолға алдыңыздар? Оған не себеп болды? Бұған зерттеуге бізге мұрындық болған мынау ел басымыздың тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың мынау несі бағдарламасы
со рухани жангру, соган байланысты, мынау ұлы даланың жеті ғыры, сосын ауылға деген көзғарас, сол мәселелерді көтеріп, біз былтырлан бастап, былтыр емес, енді 3-4 жыл өтті, Сүйіндік Батырды ашқамыз. Оған кейін мынау біз бірден солтүстік әскери, ұлттық ұлан әскери институттың кафедраларыменен, солтүстік Қазақстан университетінің 5 кафедрасыменен келісімге қойдық меморандумға. Соған байланысты көп жұмыстар жасалып жатыр бүгінгі күнде. Соның біреуі мынау біздің әскери институттың бір тактика кафедрасының цикл бастығы Байбусинов Мұрат Найманұлы маған шықты, сіз аға үлкен тәжірибеңіз бар, осы жағынан көмектесіңіз. Содан мен зерттей бастадым, бір жылдай болды зерттегеніме. Көп мәлімдеме бар екен, ол кісі батыр ретінде, ол батырлық ретінде жазған ол кісіні, біздің ұлы атамыз Мағжан Жұмабаевта өлеңдері бар екен поэмасында, батыр баянда. Одан басқа мынау біздің генерал-лейтенант, экс-мәжілісмен Тазболатовтың кітаптарында шыққан мәліметтер бар екен. Одан басқа тағы айтып кету керек, мынау қазіргі әскери институт болсын, солтүстік Қазақстан университеті болсын, бұлар бәрі дағы мынау келешекте мынау ұрпағымыз біздің патриотизм жағынан көбірек көңіл қойып жұмыс істеп жатыр. Осыған байланысты әскери институтта көп нәрселер орындалып жатыр. Жанатай Батырды Абылай ханның сүйікті жауынгерлерінің бірі болған дейді, өте сенген дейді Абылай хан. Жалпы бұл кісінің қандай ерліктерін? Бұл жас кезінен ат басында ойнаған керемет сондай жылқыларды жақсы көрген, сосын керемет іскерлік жағынан, керемет батырлық жағынан көзге түскен Абылай ханның. Абылай хан сонда бір күні кездескеннің өзінде бұны әскерге алады. Әскери арасында ол батыр бола ма, болмай ма, ол жағын мен біле қоймаймын. Бірақ артынан батыр болып шықты ғой. Бұл кісі өзіне 500 адам береді. Сол 500 адамды басқарған. 500 адам сол жүргенде бір үлкен дүние қалған, ол тарихта бар. Мынау Жоңғардың бір ханы айтқан екен бұл кісіге. Мені алған ешкім жоқ, ешкім ала алмайды. Сонда маған жекпе-жек шығатын адам керек деп айтты. Сонда күлді 500 адамның ішінен сол Жанатай шығып, мен сол соғысады. Соғысқанда найзаның ұшыменен өлтіреді. Ол дегеніміз, онау жүректің ұрат, содан әлгі сол жерде дүниеге жанын береді, содан кейін бұғысының бағы атады. Ол осы солтүстік Қазақстанда әрбір жерлерді алып қалған, соғысқан, әрбір жерлерде басқа жерлер, басқа облыстарда соғысқан, бірақ осы өрнекті аман есен қалдырған Жанатай Батыр. Соғыстан кейін Жоңғар ханды, жоңғарларды құртқаннан кейін осы жерге келіп, осы жерді мекендеп, қалам деп өзі несі қалған. Мұрат, сәлематсызба. Сәлематсызба. Әскери саланы таңдаған балалар үшін жаңағы Батырлар институтының отанды сүйудің, отанды қорғаудың маңыз зор. Осы батырлардан үлгі алу керек деп ойлаймыз. Осы тұрғыда сіздер курсанттарды қалай оқытып жатырсыз? Әскери өнер тарихы пәнінде оқытылады. Тек қана сол тарих пәнінде ғана емес, бүкіл сабақтарда мұғалімдер мысал ретінде ол батырларымызды келтіріп отырады. Өйткені батырды өсіру үшін сол батырды біз батырларды мысалға келтіріп, сол біздің солтүстік Қазақстандағы батырларды, Қабанбай, Бөгенбай, Райымбек батырлар, Абылай ханның ерліктерін алсақ, бертін келе Бауыржан Момышұлы деп жатамыз. Енді қандай батырларды үлгі қыласыздар жігіттерге? Әрине, біз алдындағы айтылған, мысалы, басқа мемлекеттердің тарихынан алынған батырларды, оларды ұмытпаймыз. Олардың да тәжірибелері маңызды, маңызды олардың тәжірибелері. Бірақ бүгінгі курсанттар, біздің өзіміздің Қазақстанның курсанттары, әрине өзіміздің тарихын біліп, өзіміздің батырларын білген дұрыс. Сондықтан да сол Бөгенбай, Қабанбайлармен қатар, кейін мысалы Бауыржан Момышұлы, Ұлы Отан соғысының батырларымен қатар, біз де осы бүгінгі өзіміздің
ұлттық ұланның қызмет етіп жатқан кезіндегі бүгінгі батырларымыз да бар.